Шабуыл шебінде ширақ қимылдайтын Ливерпульді бұл матчта Атлетико Мадрид сап-сап тырп еткізбегенде әсер қалдырды. Көпшілік осы ойында голдың аз болатындығында болжап қойған. Қорғаныста тас қамал испаниялық ұжым бір ғана стандартты сәтті пайдаланып, жартылай қорғаушы Сауль Нигестің арқасында алға шықты. Ол осы матчтағы жалғыз голдың авторы атанды. Бірде-бір соққысы қақпаға дәл бағытталмаған қызылдар испандықтың салған добынан кейін де ойынды жеңіспен аяқтауға құлшынысы білінбеді. Қорғаныста сауатты ойнайтын атлетикалықтар салақты да манені де менсінген жоқ. Өздерінің үйреншікті стилін көрсетіп, шаң елестірмейтін қос жер аяқты алаңның әр бұрышында аңдып отырып, жылдамдығын тежеп тұрды. Ақыр аяғында Клоп екеуін де алмастырып тастады. Әрине, 1-0 сусымал есеп. Жауапты ойында бәр өзгеруі мүмкін. Юрген Клоппқа да керек осы. Ешқашан жалғыз қалдырмайтын жанкүйерлерінің алдындағы Ливерпульдің ойыны мүлден басқа. Атлетико Мадридке тек осы матчтағы мінезді сақтап, Англияда салқын қандылықпен ойнап келу ғана қалды. Келесі топ-жұп Дортмундтық Боруссия мен франциялық ПСЖ арасындағы матчта тартыс өтті. Командаларға ойындағы 3 топты соғуға 8 минут жетті. 69-шы минутта шеберлік танытқан жас жұлдыз Холандтың голынан кейін араға 2 минут салып, үзілісте біраз тынығып келген Неймар есепті теңестірді. Бұл интрига көпке барған жоқ. Норвегиялық вундеркинд Холанд тағы бір мәрте мергендік танытып, 77-ші минутта командасына жеңіс сыйлады. Фаворит саналған париждік команданың бас бапкері, Дортмундтық клубтың экс-коучы Томас Тухер осы ойында өзіне үйреншікті тактиканы ысырып тастап, 4-3-3 стилінде ойнады. Шабуылшы үштік Мбаппе, Неймар, Ди Марияны құрады. Өте жылдам ойынға акцент бергісі келген болса керек. Дегенмен аралар париждіктерден жылдамырақ болып шықты. 70-ші минутқа дейін қарсылас қақпасына қарай шабуылды өтетіп, Навасты біраз мазалады да. Осыдан соң дегендеріне жетіп, қазіргі кезде бүкіл футбол әлемін өзіне қаратып отырған 19 жасар Эрлинг Холандтың дубльінің арқасында жеңіске жетті. Ал париждіктер жауапты матчта алаңға ашулы шығатыны сөзсіз. Оның үстіне сол ойында сарға ғазар коллекциясын көбейтіп алған Меньо мен Вератти командасына көмектес алмайды. Турнирдің осы бір турында жығыла беретін ПСЖ-ның жанкүйерлері бұл жолы клубтарының келесі кезеңге өту үшін стадионда қызыл кеңірдек болып қолдау көрсететініне күмән жоқ.